Assalamu alaikum, kımbatlı görürmen, Jetsu arnasının tikeli eferinde jañalıktar, studiyada Marlen Aydırhanlı. Kadırlık aus-tüyüs, oblıstık jumıspen qamtuudı üylestiru jäne äleumettik bağdarlamalar basqarmasına jaña başçı tagayındaldı. Almaty oblısının äkimi Amandık Battaловтың өкімімен бұл қызметті енді Маржан Мұратқызы атқарады. Аталған қызметте болған Заида Әлімжанова енді еңбек, әлеуметтік қорғау және көші-қон комитетінің Алматы облысы бойынша департаментін басқарады. Маржан Мұрат жетісулықтарға кеңінен белгілі. Бұған дейін бірнеше облыстық басқармаларда қызмет жасаған. Соңғы лауазымы Алматы облысы әкімі аппараты басшысының орынбасары. Жаңа қызметімен оны облыс әкімінің міндетін атқарушы Серік Тұрдалиев құттықтады. Халыққа қалтқысыз қызмет етеріне сенім білдірді. Маржан Мұратқызын бәрін білеміз. Көптен бері Алматы облысында жұмыс істеп келе жатырсыз. Бір екі управление басқардыңыз. Фин управлениеде көп жыл істедіңіз. Сондықтан Маржан Мұратқызы кешеден бастап управление координации занятости социальных программ осы управление басшысы болып тағайындалды. Еңбек бағдарламасы арқылы еңбектер жанды. Талғарлық әкелі балалы Бегімбетовтар мемлекеттік бағдарлама көмегімен қолөнер шеберханасын ашып алды. Қазір сапалы өнімдермен ел ішіне кеңінен таныла бастады. Тұрар Рысқұлов ауылының тұрғындары Қадырбек Бегімбетов пен ұлы Дәулет ата-бабаларының жұмысын жалғастыруда. Әкелі балалы отбасы соңғы жылдары әулеттің ата кәсібі көп жасау ісін қайта жаңғырта бастаған. Олар сапалы ағаштардан текшелер дайындап, бие сүтін сақтауға және шайқауға арналған ағаш көп жасайды. Біздің әкелеріміздің әкелері осы ұсталықпен, ағашшылықпен осындай қолөнермен жан баққан кезінде. Енді мынау бір ғасыр болған көбі кезінде аталарымыз жасаған. Кейін осыған қарап, кейін бізде жаңалатып кішкене. Мынандай қақпақтарын өзгертіп кішкене. Қымыз ағатындай қылып. Мынандай піспектерімен қосып, өзгертіп жасадық кішкене. Бұдан үлкен кейін кейін үлкейте-үлкейте бұлар 50 литрге дейін барды. Мынандай қазір көтеретін тұтқасы да бар. Ыңғайлы көтергенге, жуғанға, тазалағанға мынандай 100 литрлік күбілерді жасап жатырмыз. Бұл күбілерде саумал бірнеше сағат бойы үнемі шайқалуы керек. Сусының сапасы араластыруға байланысты. Қаншалықты жиі шайқалса, соғұрлым дәмді болады. Қымыз пісірудің күрделілігін ескере отырып, Қадырбек Бегімбетовтың баласы қолдан жасалған күбінің жұмыс механизмін ойлап тауып автоматтандырды. Қазіргі уақытта қымызға сұраныс өте көп болып жатқаннан кейін кісілер мәселе шаршағанда емес, балаларын қойғанда емес. Ең бастысы бұл жақта қымыз жақсы дайындалу үшін осындай электрический станок сұрап жатты. Қазақта жоқ дегенде 2000-3000 рет пісу керек дейдік. Бір рет піскен кезінде күбіні. Ал енді сол қолмен піскен кезде былай айтатын болсақ, шаршақ болады физически. Ол өте ауыр жұмыс. Оның өзінде жарты күнде кететін шығар, былай айтатын болсақ, 3000-4000 грес. Ал енді мына электрический станогымыз соны жарты сағатта 3000-4000 грес пісіп береді. Ал Өмірбек Ерасылов болса, ағаштан алуан түрлі тұрмысқа қажетті ыдыс аяқтар жасауды кәсіпке айналдырған. Алғашында өзі ермек етіп бастаған ісін қазір табыс көзіне айналдырыпты. Ұлттық өнімдер үлкен сұранысқа ие, дизайны да ерекше. Сондықтан жеке кәсіпкердің арнайы шеберхана ашуына, қаражаты болмағандықтан жұмыспен қамту орталығына жүгінуіне тура келді. Жаңағы жұмыспен қамту орталығының берген жолдамасымен бастау бизнес Атамекеннің бастау бизнесінде бір айлық курстан оқыдым бизнес туралы. Содан жаңағы бизнес жоба жасап, жаңағы сертификат алып, сол не бойынша ауыл шаруашылығын қолдау қорымен 6 миллион теңге көлемінде 6% жаңағы ақша алып, соның осы қажетті, жұмысқа қажетті барлық заттарды сатып алдым. Сонымен енді ақырындап жұмыс жасап жатырмыз.
Кәсіпкер өзінің туыстарын да сүйіктісіне тарта бастады. Енді жиендері мен балалары экологиялық таза ағаштан бұйымдар жасауды үйренуде. Баласы тұтас ағашты жонып берсе, әкесі оны қалпына келтіріп, ою-өрнекпен безендіреді. Көз тартатын бұл қолөнер бұйымдарын жасауға да төзімділік керек. Жұмыспен қамту орталығының жетекшісі Райқан Жұлымбетованың айтуынша, еңбек бағдарламасының арқасында Талғар ауданының көптеген тұрғындары жеке кәсіптерін ашуға мүмкіндік алды. Роза Дүйсебаева, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Елдегі соңғы эпидемиологиялық жағдай бойынша COVID-19 жұқтырған тағы 1501 адам тіркелді. Әсіресе Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент қаласында инфекция жұқтыру қарқыны жоғары. Еліміз бойынша күніне 1500-ға жуық жағдай тіркелуде. Жалпы бүгінгі күнге коронавирусқа шалдыққан адам саны 45000-ға жуық. Оның 15000-ға жуығы дертті жеңіп шықса, 188-і көз жұмған. Шартарап тұшолып өтейік. Бүгінде әлемде 11 миллион адам коронавирус жұқтырды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 525 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер 6 миллион 200 мың науқасты айықтырып қатарға қосыпты. Әлем жаңалықтары келесі топтамада. Ботсванада 350-ден астам піл жұмбақ жағдайда қырылып қалды. Бұл туралы Ұлыбританиядағы табиғатты қорғау ұйымының мамандары хабарлады. Пілдердің өлімі туралы алғашқы дерек 11 мамырда белгілі болыпты. Жалпы Ботсванада Африка пілдерінің 3-тен 1-і өмір сүреді. Сондықтан бұл жағдай жаһандық популяцияға айтарлықтай әсер етуі мүмкін. Тіпті жергілікті тұрғындар тағы бірнеше пілдің әлсіреп жүргенін байқаған. Соған қарағанда пілдер арасындағы жұмбақ өлім әлі де өсуі мүмкін. Әзірге жағдайдың себебі белгісіз. Бразилияның курьер қызметінің жұмысшылары ереуілге шықты. Пандемия басталғалы халық үйлерінен оқшауланғандықтан курьер қызметінің жұмысы артты. Сондықтан тауарды тұтынушыға жеткізетіндер биліктен жұмыс жағдайының жақсаруын талап етеді. Атап айтқанда жалақыны көтеріп, азық-түлік картасы бойынша жәрдемақы алуды сұрайды. Наразылық шеруіне бразилиялық мыңдаған курьер қатысқан. Акция елдің бірнеше ірі қалаларында ұйымдастырылды. Ғалымдар Австралия жағалауынан байырғы халықтың суасты ескерткіштерін тапты. Археологиялық олжалар мұз дәуіріне тиесілі. Тарихи құндылықтар елдің солтүстік батыс бөлігіндегі Дампер архипелагының жанындағы екі жерден табылыпты. Мамандардың айтуынша, артефактілердің кем дегенде 7000 жылдық, ал ескерткіштердің 8000 жылдық тарихы бар. Теңіз флорасы мен фаунасы жәдігерлерді жауып қалған, бірақ археологтар бірнеше тас құралдарын анықтай алды. Табылған археологиялық құндылықтар Австралия континентінің қайраңында адамзат өркениетінің болғандығын айғақтайтын алғашқы деректер. Топтаманы ғылымдар ақпараттармен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Пандемия кезінде жаназа, намаз бен уағыздың уақытын 5 минуттан асыруға болмайды. Мұндай талап құдай тамақ астарға да қатысты. Бүгін Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы пандемияға байланысты діни талап шарттарға қатысты уақытша өзгерістерді жария етті. Үндеуде қиын қыстау кезеңде елген адамды қалай шығарып салу, яғни өлген адамды қалай шығарып салу, оны жерлеу, ас беру үрдісіне қатысты шектеулер тізбектелінді. Мәселен, жаназа намазына тек бір ғана діни қызметкер қатысуы тиіс, және оған марқұмның отбасымен тек жақын туыстарына қатысуға рұқсат. Бетперде тағу, қолғап кию міндетті. Жаназа сабын түзегенде арақашықтық 2 метрден кем болмауы шарт. Қатысушылардың жалпы саны 30-дан аспауы керек. Денсаулығы нашар егде адамдарға, жас балаларға намазға қатысуға тыйым салынады. Індеттен қайтыс болған мәйіт дәрігердің нұсқауына сәйкес жуындырылуы міндетті. Міндетті талаптар төмендегідей. Жаназа намазы барысында қол алысып амандаспауға. Жаназа намазының сабын түзеген кезде 2 метр қашықтықты сақтауға. Қабір басында мәйіт жер қойнауына тапсырылғаннан кейін жамағатты тездетіп қайтаруға. Жасы үлкен кісілер, денсаулығы нашар адамдар және жас балалар жаназа намаздарына қатыспауға, қонағасын өткізбеуге, жаназадан кейінгі асты өткізбеуге, немесе отбасы мүшелерімен шектелуге. Қымбатты көрермен, әзірге осы, біз өздеріңізбен 20-30-да қайта қауышамыз.